Жалғастырамыз. Атырауда дәстүр бойынша сенбі жексенбі күндері азық-түлік жәрмеңкесі өтті. Өнімдер нарықтан 10% арзан бағамен сатылды. Оған 50-ге жуық тауар өндірушінің ауыл шаруашылығы өнімдері қойылды. Атырау мөлтек ауданында өткен шараны әріптесім Сандықтың Нұргүлі бақылап келді. Аламан базарына жиналған халықтың қарасы қалың. Тұтынушылардың қолында қап-қап азық-түлік. Келушілер бұл жерден іздегендердің бәрін тапты. Бір ерекшелігі алған тағамдардың сапасын сол аралықта тексеріп алу мүмкіндігі де туды. Ол үшін қауіпсіз тағам таңда акциясы ұйымдастырылды. Жәрмеңкеге келген халықтың шамамен 50 шақты адамдар келіп, ұлттық сараптама орталығының мамандарының зерттеу жұмыстарына тағам өнімдерін әкеліп тексертті. Олардың ішінде көкөніс, жеміс өнімдерінен нитраттарға және сүт, ет, шұжық өнімдерін және тағы басқа өнімдерді балғындығын анықтауға зерттеу сынамалары алынды. Кейбір нитратқа алынған кейбір көкөністерден, жемістерден, жаңа піскен жемістерден превышение анықталды. Ол кәсіпкерлерге ескертіліп айтып, алдағы уақытта осы қателіктерді, кемшіліктерді қайталамауы сұралды. Жәрмеңкенің игілігін көрушілер 250-300 теңгеден сатылатын картоптарды 160-175 теңге аралығында, сәбізді 150 теңгеден сатып алды. Ал қиярдың келесі 250-350 теңгеден сөрелерге қойылды. Ет іздеп келгендер де қанжығаларын майлады. Сыр еті келісіне 1800 теңгеден, 40 қабат 100 теңгеден, жұмыртқаның бірінші сорты 33, ал екінші сорты 30 теңгеден халыққа ұсынылды. Ал сазан 550 теңгеге саудаланды. Жәрмеңке өтетіндігі туралы хабарлама Атырау қаласы әкімдігінің әлеуметтік желідегі сайттарында жарияланады үнемі. Содан қарап білулеріңізге болады. Facebook желісінде, Instagram желілерінде хабарландырып беріледі. Атырау қаласы әкімдігінің ұйымдастыруымен бүгін кезекті жәрмеңке ұйымдастырылуда. Бүгінгі жәрмеңкеге 52 кәсіпкерлік субъектісі қатысып отыр. Бұндағы мақсат әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерін тұрақты бағада ұстау. Сонымен қатар бүгінгі жәрмеңкеге Махамбет, Жылой аудандарының кәсіпкерлері қатысып отыр. Ал екі күн бойғы бағаның тұрақтылығын арнайы мамандар бақылауда ұстады. Нұр Отан партиясы Атырау қалалық филиалы жанынан қазір арнайы жұмысшы топ құрылып, соның ішінде депутаттық фракция мүшелері бар, депутаттар бар, әртүрлі манағы партия белсенділері осы жердегі санитарлық талапты сақтау, сонымен қатар осы жердегі азық-түлік өнімдерінің бағасының тұрақтылығы, сонымен қатар осы жердегі манағы барлық манағы сауда орындарына халыққа қажетті қолайлы орта орынды қалыптастыру мақсатында партиялық бақылауды ұйымдастырып жатыр қалалық әкімдікпен бірлесіп. Еске салайық, жәрмеңке әрсенбі, жексенбі күндері өтеді. Ол үшін арнайы қоғамдық көліктер де қарастырылған. Анығында автобустар теміржол вокзалынан Аламан базарына дейін және кері бағытта таңғы 7-ден 17:00-ге дейін жүреді. Сағындықтың Нұргүлі, Айбек Халымов, жаңалық қызметі.